Баршаңызға сәлем. Бүгінгі шығарылым дұрыс тамақтану деп аталады. Адамзат денсаулығын сақтаудың басты шарты дұрыс тамақтану. Сондықтан тамақтануға ерекше көңіл бөлген жөн. Тамақ құрамының құндылығы басты назарда болғаны дұрыс. Тиімді, дұрыс тамақтану денсаулықты сақтауға, ағзаның қалыпты өсуі мен дамуына, жұмыс қабілетінің жоғарылауына және ағзаның қоршаған ортаның әртүрлі жағымсыз әсеріне қарсылығын күшейтуге ықпалын тигізеді. Дұрыс тамақтанудың ережелері: ең бірінші, біз қолымызды жақсылап жуып алуымыз керек. Екінші, тамақты үстелдің басында отырып қабылдау керек. Егер тамаққа зейін салмаған жағдайда, адам тойғанын білмей қалып, артығымен тамақтанады. Тамақты асықпай, мұқият шайнап, тамақтану режимін сақтап жеу керек. Тамақты жиі және аз мөлшерде, күніне 5 рет қабылдаған жөн. Таңертеңгі асты мұқият ішу қажет. Егер организм 10-12 сағат тамақ қабылдамаса, онда ағзадағы қант азайып кетеді. Дұрыс тамақтанудың негізгі шарттары: тағамның құрамында негізгі қоректік заттар белок, көмірсу, май болуы тиіс. Ағзамызға белоктың көзі болатын тағамдар сүт өнімдері, ет, бұршақ тұқымдастар және жаңғақтар жатады. Ал көмірсулардың көпшілігі нан, тоқаш, шоколад, мармелад, қант, макарон, қарақұмық, манго, джем, халва, торт, бал, бұршақ, күріш, үрмеде кездеседі. Дұрыс тамақтанудың келесі шарты: тамақ рационында дәрумендер, тағамдық талшықтар болуы тиіс. Тәулік бойы тамақтану тәртібін, мөлшерін сақтау керек. Тағамдар санитарлық гигиена талаптарына сәйкес болуы керек. Салауатты тамақтану және жоғары дене белсенділігі, спортпен шұғылдану, күйзеліспен күресе білу, темекіден, ішімдіктен бас тарту жолымен салауатты өмір салтын ұстану арқылы аурулардың алдын алып, денсаулықты және тартымды келбетті сақтап, сұлу да сымбатты болып жүру әркімнің өз қолында. Егер сізге видео ұнаса, лайк басып, жазылуды ұмытпаңыз. Рахмет.